Бүгінгі ағаш отырғызу науқаны жалғасып жатыр. Бұл жолы қала халқы Есет Батыр тұрғын алабы аумағын абаттандырды. Күннің суығына қарамастан ақтөбеліктер көгалдандыру жұмысына бір кісідей үлес қосты. Тұрғын алап жұртшылығы экоакция аясында Есет Батыр алаңына 60 түп шырша мен 300 түп терек отырғызды. Атаңнан мал қалғанша талғасын деген ұстанымды құптайтын үлкендер қауымы игі іске ризашылығын білдірді. Бұл енді шырша ағашы қысы жазы көктің болып көктеп тұрады. Әсем қалаға көрік беріп тұрады біріншіден. Көк терек екі бастан ол енді жаздай көлеңкесі халыққа әлемет көңіл күй сыйлайды. Теректердің көлеңкесінде балаларымыз астыр салып осыраға демалуға, демалыс орнына болып келеді бәрі. Ойдағыдай болады деп ойлаймын. Бірнеше жылдан соң жанға сая болар мәуел ағашқа айналатын тал теректерді күтіп, баптауда нәзік жандылар ер азаматтарынан қалыс қалмады. Сити қалашында тұрғанына 3 жылдан астам. Бүгін біз міне қаламыздың көркеюіне үлес қосып жатырмыз. Біз енді Қарғалы қалалық ауруханасында жұмыс жасаймыз. Сол бас дәрігеріміздің айтуымен осы қалашығымыздың көркеюіне келіп қалдық. Жаңағы бір тал десе, 10 тал дегендей өзіміздің үлесімізді қосуға келіп қалдық. Осы ағаштарымызды аялап, өсіруіне үлесімізді қосайық деп айтқым келеді. Айта өтейік, өңір басшылығының тапсырмасына сәйкес биылғы күзде қала бойынша жалпы саны 100 мың түп ағаш отырғызу жоспарланған. Амангелді Атабайұлы, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.